Армысыз құрметті көрермен, тоғызқұмалақ зияткерлік ойын туралы бағдарламалар циклінің кезекті сабағын бастаймыз. Өткен сабағымызда тоғызқұмалақ ойынындағы қорғаныс түрлеріне тоқталғанбыз. Бүгінгі сабағымызда тоғызқұмалақ ойынындағы негізгі тактикалық тәсілдің бірі байлау қою және оның ережелерін қарастыратын боламыз. Жаңа сабаққа кіріспес бұрын өткен сабағымыздағы тақтаны қарасақ. Тақтадағы жағдайдан комбинация жасау арқылы бастаушының ұтысқа жеткізетін жүрістерін табу керек болатын. Бастаушы жеңіске жетті. Тоғызқұмалақ ойынындағы байлау қою дегеніміз, қарсылас оталарындағы құмалақтардың қозғалыс белсенділігін шектеу, кеңістіктік бақылауға алу. Осы тәсіл арқылы қарсыластың құмалақ санын азайтуға, немесе жүріс санын қысқартуға, комбинация жасауына кедергі келтіруге болады. Сонымен қатар маңызды оталарға бақылау орнату арқылы керекті құмалақтарды немесе тұздық ұтуға болады. Байлау ойынның барлық сатыларында кездеседі. Әбілда Ақшораев байлау қойып ойнау әдісін дұрыс қолдану, отаудағы құмалақтарға стратегиялық күш беріп, позициялық үстемдік әпереді дейді. Тоғызқұмалақ ойынында байлаудың бірнеше түрлері бар. Тұздық алуға байлау қою, бай отауларға байлау қою, маңдай отауына байлау қою. Маңызды отауларға байлау қою екіге бөлінеді. Біріншісі құмалақ санын қысқартуға арналған байлаулар, екіншісі құмалақ ұтуға арналған байлау. Тоғызқұмалақтың республика өңірлерінде зор қарқынмен дамуына мол еңбек сіңірген Әбілда Ақшораев. Ол ұлттық ойынның теориясы мен негіздерін алғаш рет жүйеге түсірді. 1980 жылы алматылық Несіп Жүнісбаевпен бірге тоғызқұмалақ ойынның негізгі қағидаларын жазды. Оның 1983 жылы жазылған тоғызқұмалақ кітабы қазақ тілінде 10,000 тиражбен республикаға таралды. Төмендегі тақтадағы жағдайға назар аударайық. Жүріс және ұтыс бастаушыдан. Қостаушы ойыншының қазанында 80 құмалақ бар және ұтысқа жету үшін 2 құмалақ керек. Егер жүріс қара жағында болса, ол оңай жеңіске жетеді. Жүріс бастаушыда болғандықтан, ол қарсыласының ойын жүзеге асырмау керек. Ақ жағы нөмір 2-ші отаудағы 2 құмалақтың бірін ұтып алу үшін осы отауға байлау қою керек. Бірінші жүріс 2-де 3-78, 91-78, 89-89, 91-89. Қостаушы байлаудан құтылу үшін бастаушының нөмір 2-ші отаудағы құмалағына шабуыл жасады. 2-де 3, 33-23. Қостаушы өзінің нөмір 2-ші отаудағы 2 құмалағын сақтап қалғанмен, тақтадағы жағдайда атсырауға ұшырап, жеңілуге мәжбүр болды. Бұл мысалдан қарсыластың маңызды отауына байлау қою арқылы оның комбинация жасауына кедергі келтіру тәсілін көрдік. Бүгінгі бағдарламамызда байлау қою тәсілдерімен таныс болдық. Негізгі ақпараттарды бір қайталап өтіп, еске түсіріп алсақ. Тоғызқұмалақ ойынындағы байлау қою дегеніміз, қарсылас оталарындағы құмалақтардың қозғалыс белсенділігін шектеу, кеңістікті бақылауға алу. Осы тәсіл арқылы қарсыластың құмалақ санын азайтуға, немесе жүріс санын қысқартуға, комбинация жасауына кедергі келтіруге болады. Тоғызқұмалақ ойынында байлаудың бірнеше түрлері бар. Біріншісі тұздық алуға байлау қою, екіншісі бай отауларға байлау қою, үшіншісі маңдай отауына байлау қою. Тоғызқұмалақтың республика өңірлерінде зор қарқынмен дамуына мол еңбек сіңірген Әбілда Ақшораев. Ол ұлттық ойынның теориясы мен негіздерін алғаш рет жүйеге түсірді. 1980 жылы алматылық Несіп Жүнісбаевпен бірге тоғызқұмалақ ойынның негізгі қағидаларын жазды. Оның 1983 жылы жазылған тоғызқұмалақ кітабы қазақ тілінде 10,000 тиражбен республикаға таралды. Төмендегі тақтадағы жағдайға назар аударайық. Байлау қою арқылы бастаушының ұтысқа жеткізетін жүрістерін табуымыз керек. Осымен біздің бүгінгі шығарылымыз өз мәресіне жетті. Келесі бағдарламамызда тоғызқұмалақтағы тұздық алу тәсілдеріне оның маңызына тоқталамыз. Келесі көріскенше аман сау болыңыздар!